Тәуелсіздік мерекесіне орай Түркияның Конья қаласында қазақ қауымдастығы ашылды. Қандастарымыз ел егемендігінің құрметіне ақ дастархан жайып, түрік бауырларымызға қазақтың салт-дәстүрлерін, ұлттық ойындарын көрсетті. Түркиялықтар қазақ ағайындарын құттықтап, жылы лебіздерін білдірді. Толығырақ Түркиядағы меншікті тілшіміз Бақытжан Омаров тарқатады. Конья қаласында 20-ға жуық қазақ отбасы тұрады. Тәуелсіздік мерекесіне орай олар Түркияның өзге де қалаларында тұратын қазақтарды және жергілікті тұрғындардың басын қосып, қазақтың киіз үйін тұрғызып, ұлттық дастарханымыздан дәм татқызды. Тәуелсіздік мерекесін тойлау қазақ қауымдастығының ашылуымен басталды. Бұл мекеме енді қазақтың салт-дәстүрлерін, әдет-ғұрыптарын және мәдениетін көпшілікке танытатын болады. Қазақтың құрып-әдеттерін, дәстүрлерін осында жүрген келешектегі немере шөберелерімізге қалсын деп, сол үшін осында бір қоғам ашып, үш жердегі баладардың барлығын бір жерде жиын боп отырып, өздерімен танысып, сөйтіп жүру үшін солай бір қоғам ашылышы да болды. Екі той бірге істедік бүгін. Сол енді біз Қазақстандағы барлық отандастарымызға, халқымызға, барлығына, Қазақстан мемлекетімізге сол бұл 100 жылдық, 1000 жылдық тойлар бола берсін. Келешектегі біздің қазақ балаларымыз үстіп тәуелсіз егемен болып жүрсін. Мерекелік шара қазақтың ақ дастарханымен жалғасты. Қандастарымыз бен түрік ағайындарымыз бір жерде бас қосып, алдымен қазақ күресін тамашалады. Түркияның әр жерінде оқып жатқан біздің студенттер білек сыбана күресті. Түрлі салмаққа қарамастан белдескен қазақ жастарының жігеріне түрік ағайындар таңдай қағысты. Түркия мемлекетінде алғаш рет ұлттық спорт өнеріміз қазақ күресінен Түркияда оқып жатқан қазақ студенттер арасында бірінші рет қазақ күресі турнирін өткізіп жатырмыз. Кішкентай болса да өзімізше ауқымды көрінген бұл турнирге үлкен маңыз беріп отырмыз, өйткені және де қайталай кетейін, бірінші рет ұйымдастырғандықтан. Күрестен кейін жиылған қауым қазақтың беташар дәстүрін тамашалады. Жаңа түскен келінге алдыңғы буын батасын беріп, беташардың әні түрік тілінде орындалды. Қазақстанның тәуелсіздігін түркиялық қандастар осылайша атап өтті. Барлығы да елге сәлемдерін жолдап, тәуелсіздіктің мәңгі болуын тіледі. Бақытжан Омаров, Нұралы Егенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Түркияның Конья қаласынан.